Елімізде пандемия басталғалы Түркістан облысы негізінен жасыл аймақта болды. Мұндай көрсеткішке пандемияға қарсы күресте алдыңғы шепте жүрген медицина қызметкерлерінің еңбегін атап өткен жөн. Дүниежүзілік денсаулық ұйымының Қазақстандағы өкілдігінің басшысы доктор Кэролайн Кларинваль өңірдегі пандемияға қарсы жұмыстарды оң бағалады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызмет алаңында Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев мемлекет басшысының жол дау аясындағы өңірдің дамуы туралы өткен брифинг кезінде мәлімдеді. Түркістан облысында коронавирустық инфекцияға қарсы вакцина салдырғандар саны 1 миллионнан асты. Вакцина жеткілікті. 2020 жылдың наурыз желтоқсан айларында коронавирус індетімен күрес шеңберінде эпидемияға қарсы іс-шаралар тартылған. Барлығы 43 мыңнан астам медициналық қызметкерге 8,4 миллиард теңге қаржылай үстемақы төленді. Жыл басынан бері коронавирус індетімен күрес шеңберінде 50 мыңға жуық медициналық қызметкерге 10,8 миллиард теңге қаржылай үстемақы төленді. Облысымыз коронавирустың таралу қарқыны бойынша жыл бойы жасыл аймақта болған елдегі жалғыз аймақ. Бұл ретте бірлескен ұжымдық жұмыспен дәрігерлердің еңбегі орасан зор болды деп дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы айтып отыр. Өңірде жағдай тұрақты, жұқпалы ауруханаларда дүрлікпе жоқ, төсек орындардың көпшілігі бос. Вируспен одан әрі күресу үшін өңірде бірнеше жоба жүзеге асырылды. Соның бірі жаңа заманауи көп салалық аурухана салынуда. Облыс бойынша 13 ПТР зертхана жұмыс істейді. Лабораториялық зерттеулерден жалпы 1 миллионнан астам адам өтті. Жедел жәрдем қызметі 122 автокөлікпен қамтамасыз етіліп, автопарк 96%-ға жаңарды. Сонымен қатар Түркістан қаласында қуаты 200 төсек орынға арналған жаңа модульді аурухана пайдалануға тапсырылды. Өңір басшысы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызмет алаңында мемлекет басшысының жолдау аясында өңірдің дамуы туралы өткен брифингте білім саласындағы жаңалықтармен де бөлісті. Атап айтсақ, апатты және үш ауысымды мектептің мәселесін шешу мақсатында биыл Түркістан өңірінде 78 мектеп құрылысы жүргізілуде. Айта кету керек, бұл еліміздегі ең үлкен көрсеткіш. Республика бойынша 200-дей мектеп іске қосылатын болса, біздің облыста соның 47-сі пайдалануға беріледі. Және 2025 жылға қарай 130 жаңа мектеп салу жоспарланған. Бағдарлама аясында жыл сайын 108 мектеп жаңғыртудан өтетін болады. Және жаңа үлгідегі мектептер 4 бином мектебі біздің аудандарда салынатын болады. Облыс әкімінің айтуынша, оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін 906 мемлекеттік мектеп толығымен бейне бақылау жүйесімен қамтамасыз етілген. 559 мектептің бейне камерасы полицияның жедел басқару орталықтарына интеграцияланды. Бұл бағытта жұмыстар жалғасады. Облыстағы 945 мектепте 510 мыңға жуық бала оқиды. Перизат Ортай, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.